Сәлем достар, бұл ревью біз бастаймыз. Айқын мен жұлдызды жұрт жұптастырса да, осы уақытқа дейін қос әнші бұл жайында жақ ашпай келген еді. Өмірғалидің желеге жүктеген мына суретіне зер салсақ, олар енді жеке өмірлерін жасырмауды жөн деп шешкен сыңайлы. Кешьюдің экс-мүшесі Төлепбергеннің кешін көрермендердің ортасында тамашалады. Ашық аспан астындағы кеш Айқынның сахнадағы 15 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. 2003 жылғы суперстар жобасы талай таланттың жұлдызын жаққанымен өнердің көшін елесіп кеткендері санаулы. Тынбай тер төгіп ел алдында еңбек етіп жүргендердің бірі дәл осы Төлепберген. Суперстар деген бұл жай конкурс. Ал ары қарай әнші қалай өзін көрсетеді, әншінің талғамына байланысты, профессионалдық деңгейіне байланысты. 15 жыл сахнада жүрудің өзі ол да бір еңбек деп есептеймін мен. Себебі ағаң көкең болса да 15 жыл сахнада тек қана халық қана ұстап қалады сені. Бұл тойға әншінің әріптестері де арнайы келген. Ринголық Әділжан үшін суперстарлық серілердің орны бөлек. Өткен өнер иесі де аталмыш байқаудың түлегі. Айқын суперстар бірде шыққан болса, мен суперстар 4, яғни соңғы сезон, соңғы маусым. Сол үшін біз енді кішігірім бір пособиному бір коллеги деп айтсақ болады. Сондықтан осындай кездерде бір-бірімізді қолдап жүру керек деп ойлаймын. Айқын бұл кеште Брокпен бірнеше қоянды қатар атуды көздесе керек. Тыңдармандарын ашық аспан астында жинаған Төлепберген тың туындысында қатар таспалап жатыр. Я, әнші кезекті бейнебаянына дәл осы концерттегі кадрларда қолданбақ ниетте. Клипті біз вертолетпен түсіру керек болғанбыз. Вертолетті ұшырып, ана дронды ұшырайын дегенбіз, бірақ мұндай жаңбырды. Жаңбырды жай жаңбыр емес, кәдімгі ливень дейді, орысша жауып жатыр. Аллаға шүкір, бірақ енді көрермендер ақырындап келіп жатыр. Әншінің өмір жолы, әншінің енді концертке дайындығы сол бір режиссердің идеясы, сондай бір клип түсіру. Бұл кеш 15 жылдықты атап өтудің алғашқы қадамы ғана. Айқынның келесі ауқымды кеші Астана төрінде болмақ.